Каспийден бекірені коммерциялық мақсатта аулауға қатысты шектеу тағы бір жылға ұзартылды. Бұл мәселе Каспий теңізі биоресурстары жөніндегі парламентаралық комиссияның отырысына қаралды. Сарапшылардың айтуынша, теңіздегі бекіре және басқа да балық түрлерінің саны жыл өткен сайын азайып барады. Сондықтан Қазақстан, Әзербайжан, Ресей, Түркменстан және Иран елдері жыл сайын арнайы мораторийді ұзартуға уағдаласып келеді. Тек балық шаруашылығы мен ғылыми зерттеулерге қажетті көлемде аулауға рұқсат. Все эти вопросы связаны. Каспий теңізіндегі бекіренің көлемі 80-ші жылдармен салыстырғанда 30 есе азайды. Сондықтан бұл мәселені басты назарға алып отырмыз. Негізгі мақсат осы. Бекіре сананың азаюына шектеу қою, қазіргі көлемін сақтап қалу және оны көбейтуге қатысты шараларды қолға алу. Комиссияның шешімі мәселені реттеуге атарлықтай ықпал етеді деген үміттеміз.